Қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Бүгінгі парасат жолы жобасының кезекті қонағы микроқаржы ұйымының менеджері Мадина Алпысбайқызы. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе. Жалпы қазақ оқырманы үшін қаржы саласы түсінуге күрделі ұғымдардың бірі болып саналады. Бүгінгі біздің мақсатымыз, міндетіміз халықтың, оқырмандардың қаржылық сауатын ашу. Осыған орай микроқаржы ұйымы туралы қысқаша айтып кетсеңіз. Қазақстандағы микроқаржылық ұйымдардың белгілі бір заңға сәйкес, талаптарға сәйкес құрастырылған тәртіппен беріледі. Олардың мысалы уақыты белгілі бір мерзімге, және де сыйақы мөлшері, ол мөлшерін қайта қайтарып алу сияқты талаптар бар. Барлығы да заңға сәйкес, заң аясында. Барлығы заңға сәйкес. Жүзеге асырылады. Енді банктер де микроқаржылық ұйымдар да кредит берумен айналысады. Қос қаржылық құрылымның басты айырмашылығы неде? Басты айырмашылығы микроқаржылық ұйым заңға сәйкес кредит берумен ғана айналысады. Олар банктегідей шот ашу, депозит, және ақша аудару, ақшаны ауыстыру сияқты операциялар жүзеге асырылмайды. Сондықтан қағаз жағынан да аздау болып, халыққа ыңғайлы болып келеді. Тек қана шағын микрокредит берумен ғана айналысады. Шот ашу, депозит ашу, ақша айырбастау, ондай операциялар жүзеге асырылмайды екен. Жақсы, рахмет. Өз мүдделерін қорғауды сұрап, сіздерге өтініш білдіргендер бар ма? Әрине, басқармаға әртүрлі өтініштер келіп түсуде. Соның ішінде көбінесе басым көп бөлігі деп айтайық, қарыздар және кредиттер, қарыздар кредиттер мөлшерін аз уақытқа азайту сияқты өтініштер қабылдаймыз. Өткен жылға оралатын болсақ, карантин кезіндегі жағдай халыққа көмектесу мақсатында әртүрлі іс-шаралар болды. Мысалға, оның ішінде президент азаматтарға кешірім жасады. Ол бірақ рет жасалынатын іс-шара болып келеді. Сондықтан бұны біз енді қайталанбауын түсінгеніміз абзал. Түсінгеніміз абзал. Мадина Алпысбайқызы, сізге сұрақ, микроқаржы ұйымдарының қызметі туралы не айта аласыз? 21 жылдан бастап, 1 қаңтарынан бастап лицензиясын алған микроқаржылық ұйымдар ғана жұмысын жүзеге асырылады. Облыс бойынша көптеген микроқаржылық ұйымдар бар, оның ішіне ломбардтар да кіреді. Олардың тізімін арнайы агенттік сайттан қарап алуға болады. Рахмет. Егер оқырмандарға, халыққа қызықты болса, сайттан қарап, облысымызда қанша жаңағыдай ұйымдар бар екен көруге болады, иә? Әрине. Мадина Алпысбайқызы, сіз өзіңіздің бір күндік жұмыс барысыңызды айтып кетсеңіз. Жұмыс барысын айтатын болсақ, біз клиенттермен жұмыс істегендіктен әртүрлі клиенттер келеді. Мысалға, оның ішіне кіреді жұмыс жасайтын адамдар, жұмыс жасамайтын адамдар, зейнеткерлер келеді. Біз мысалға зейнеткерлермен жұмыс жасайтын адамдарға ғана бере аламыз кредит, ал жұмыс жасамайтын адамдарға кредит берілмейді, және де уақыты бойынша төленбеген жағдайда төленбеген жағдайда берілмейді кредит. Оларды сіздер қалай анықтайсыздар? Біз арнайы сұраныс жіберу арқылы жауабын күтеміз. Жауабы келеді, сонда сіздер жаңағы кредиттің берілетін, берілмейтін сол кезде шешіп айтасыздар. Бірден сол кезде шешіп айтамыз. Егер берілетін жағдай болса, арнайы құжат арқылы, жеке куәлік арқылы беріледі. Егер де мен сізге барып жаңа микрокредит рәсімдейтін болсам, тек қана төлқұжат қана қажет, иә? Тек қана төлқұжатыңыз ғана қажет. Бүкіл біз шарттарды сізге міндетті түрде түсіндіріп өтеміз, содан кейін ғана ұсынысты жібереміз. Иә деген жауап келген уақытта ғана сізді ары қаратай мысалға рәсімдей аламыз. Так, кредит ең көп уақыт, қанша мерзімге беріледі, неше айға, жылға? Бұл шағын несие болғандықтан бір айға ғана беріледі. Бір ай. Мадина Алпысбайқызы, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет. Енді біздің оқырмандарға, халыққа тілегіңіз болса, айтып кетсеңіз. Шақырғандарыңызға рахмет. Тілейтін тілегім жаңа жылға, жаңа бүкіл барлық қарыздарыңызды жауып, жаңа жылды жаңа бастамамен бастаңыздар. Рахмет. Рахмет.